Облысқа қарасты Ұлттық қауіпсіздік комитетінің департаменті жоғарғы оқу орны білімгерлерімен оқушыларға ашық есік күнін ұйымдастырды. Басты мақсат – жастарға арнайы бөлімнің құрылуы тарихымен атқаратын қызметі туралы ақпарат беру. Музейде Ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлерінің әр жылдардағы киім үлгілері, ұстайтын қару-жарақтары, сондай-ақ құжаттар мен хаттамалар, жүргізілген арнайы операция кезінде тәркіленген заттары сақтаулы. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің қасында 2018 жылдан бері қарай мұражай бой көтерген. Бұл мұражайда Шығыс Қазақстан облысы бойынша біздің қызметтің тарихы көрсетіліп тұр. Осы тарихпен жастарды таныстырайық деген оймен бүгін қаламыздағы жоғары оқу орындарының және мектептерінің оқушыларын, жоғары оқударының студенттерін шақырдық. Ол кісілерге осы қызметтің тарихын таныстырып, ашық есік шарасын өткізейік деген ойдамыз. Музейде жинақталған бірегей құнды жәдігерлердің барлығы да арнайы бөлім қызметкерлерінің жұмысы жайлы. Студенттер мен оқушылар Ұлттық қауіпсіздік комитетінің мұражайын аралап, ерекше әсер алды. Бұл мұражайда өте қызықты заттар көп екен. Әртүрлі акттар туралы көрсетті, және де осы спецслужбаның қалай жұмыс істейді, қандай жерлерде жұмыс істейді, олардың қиыншылықтары туралы айтылған болатын. Ашық есік күні аясында ұйымдастырылған экскурсиядан бөлек студенттер мен оқушылар департаменттің электронды музейінің жұмысымен танысты. Экскурсия барысында барлық ақпаратты бірден көпшілік назарына ұсыну мүмкін емес, себебі құпия дүниелері бар. Мәселен, 90 жылдары Казмирчук атауымен белгілі ұйымдасқан топ-тостау операциясы іске асырылды. Ал бұл азаматтардың мақсаты билікті күшпен басып алу еді. Ұсталғаннан кейін олардан түрлі жарылғыш заттар мен қару-жарақтар тәркіленді. Аталған бастама игі жалғасын таппақ. Департамент қызметкерлері қаланың өзге мектептері мен жоғары оқу орындары студенттерін мұражай қызметімен таныстыруды жоспарлап отыр. Арай Нұрметоллақызы, Ирина Санникова, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.